Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге өте дәмді әрі оңай жасалатын салаттың жасалу жолын ұсынамын. Видеоны соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бізге керекті заттардың барлығын видеоның астына описаниеға қалдырамын. Ең алдымен піскен жұмыртқаны, ірімшікті және сарымсақты үккіштің ұсақ жағынан өткізіп аламыз. Мінекей барлығын үккіштен өткізіп алдым. Келесі кезекте ыдысымызға жүгеріні саламыз. Сонан соң майонезді саламыз. Оның үстіне шым-шым тұз саламыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Достар, менің каналымда басқа да салаттың түрлері бар, қарап көріңіздер. Жасалу жолы өте оңай әрі дәмді, сіздер де жасап көріңіздер. Мінекей достар, салатымыз дайын. Оңай жасалатын және дәмді салаттың бірі. Менің отбасыма өте қатты ұнады, сіздерге де ұнайтынына сенімдімін. Осы видео ұнаса достар, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет, сіздермен болған Ақшолпан.